Ассаламу алейкум, қадірлі бауырлар, құрметті жамағат. Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бізбен сахабалармен отырған уақытында пайғамбарымыз былай деді дейді. Израиль қауымдарынан, Израиль ұрпақтарынан екі бір тетелес бауыр болды дейді. Біреуі сондай жаңағы тақуа кісі. Сондай тақуа, құлшылығына бекем, Аллаға ешқандай жаңағы ортақ қоспайтын, намазына бекем, тақуа жан дейді. Ал екінші бір бауыры болды, ол үнемі күнә жасайды екен. Әлгі жаңағы құлшылығына бекем, тақуа жан, әлгі адамға үнем айтады екен, ей бауырым, тоқтасай, доғарсайшы мынау күнәңді. Алла бұл істі жақсы көрмейді. Үнемі қоймайды екен осылай. Күндердің күнінде әлгі құлшылығына бекем, тақуа жігіт, әлгі бауырының күнә жасап жатқаны, күнәнің үстінде ұстап алады. Сосын келіп ашуланып тұрып айтады, ей бауырым, доғар дейді енді, болды. Алланың ашуын тудыратын амал сен жасап жатсын дейді. Сонда әлгі бауыры айтады, сен дейді, бұдан былай маған жоламашы. Сен мені шаршаттың дейді. Өйткені Алла менімен есептеседі ғой, сен мен емес дейді. Әлде сен менің артымнан жіберілген бір адамсың ба дейді. Сонда әлгі тақуа бауыры, құлшылығына бекем бауыры айтады, валлахи дейді, Алланың атымен ант етемін дейді. Алланың атымен ант етемін, Алла сенің күнәңді кешірмейді дейді, қараңыз. Өте қауіпті сөз айтты негіз. Алла сенің күнәңді кешірмейді, және жәннатқа кіргізбейді дейді. Сонда күндердің күнінде екеуі де өмірден өтеді. Жаңа құлшылығына бекем тақуа кісі де өтеді, күнә жасап жүрген адам да өмірден өтеді. Сосын Алла Тағала жаңағы тақуа жанды, құлшылығына бекем жанды шақырып былай дейді. Ей пәленше дейді, сен менің ішімдегіні білесің ба дейді. Және де сенің бойыңда сондай бір қасиет, құдірет бар ма? Менің райымнан қайтаратындай бір құдірет бар ма дейді. Сөйтеді де әлгі күнә жасап жүрген адамды шақырып, сен менің рахым, мейірім менен жәннатқа кіргізіп, күнә жасап жүрген адамды жәннатқа кіргізіп жібереді Алла Тағала. Әлгі құлшылығына бекем тақуа жанды тозақ періштелерін Алла Тағала сілтеп сол тозаққа кіргізген дейді. Сонда осы оқиғада болған Хазрат Абу Хурайра радиаллаху анху айтады, мен де валлахи дейді, Алланың атыменен ант етемін дейді. Жаңағы әлгі адам, тақуа кісі, құлшылығына бекем адам, оразасына бекем адам бір ғана сөзіменен дүниесінде һәм ақыретінде жоғалтты дейді. Қараңыз. Сондықтан қадірлі жамағат, біз әлхамдулилла мұсылманбыз. Біз ешкімнің айыбын ашуға тырыспауымыз керек. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады, бір адам, бір мұсылманның айыбын ашатын болса, қияметтің күні Алла Тағала ол кісінің айыбын ашады дейді. Өйткені айыпсыз, күнәсіз адам баласы жоқ дейді, қараңыз. Жер бетінде қанша миллиард халық болса, бәрінің өзінің күнәсі бар. Өзінің деңгейінде. Және де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам басқа бір хадисінде келеді. Бір мұсылманның айыбын жабатын болса, онда жаңағы тозаққа жаңағы ол уақытта мынандай жағдай болған. Қыз бала дүниеге келсе, жаңағындай тірідей апарып көмбетін болған. Міне сол тірідей көміліп бара жатқан қызды азат етіп қалғанмен бірдей дейді. Бір мұсылманның айыбын жабатын болса, ал енді Құран-ы Кәрімде басқа бір аятта бір адамды өлтіру бүткіл адамзатты өлтірумен тең дейді. Демек сіз бір мұсылманның кемшілігін көрдіңіз, бірақ жаңағы күнәсін көрдіңіз, оны сіз жапқан болсаңыз, міне бүткіл адамзатты сіз құтқарғанмен бірдей сауап алады екенсіз, қараңыз. Өйткені адам баласы қатесіз болмайды. Өйткені Құран-ы Кәрімде уәлә тәжәссәсу, бір бірлерінен кемшілік іздемеңдер, айып іздемеңдер. Сендер жаңағы өйткені кемшілік іздеу, айып іздеу бұған не араласады екен, қадірлі жамағат? Шайтан араласады екен. Ал шайтан араласқан, ібіліс араласқан жерде
адам баласына дүниеде һәм ахиретінде берекет болмайды дейді. Сондықтан иншалла қадірлі жамағат, бір мұсылман бір мұсылманның айыбын жасыру керек. Бірде мынау Абу Дарда деген сахабаны білесіздер. Абу Дарда сондай бір тақуа кісі болған, және де мұсылман бауырына деген серт бар ғой, жаңағы уәделері, уәдесін орындайтын сондай бір тақуа кісі болған. Сол Абу Дарда айтады, ол кісінің бір сөзі бар. Мен сәждеде жатқанымда 70 досымның атын, есімін айтып, Алладан дұға ететінмін дейді. Міне сол сахаба былай дейді. Бір күні бір адам күнә жасайды. Соған үстіне түседі, қараса айналасында бір топ жаңағы адам әлгі күнә жасаған адамды айыптап, сол жерде бетіне басып, көпшіліктің алдында масқара қылып жатады. Сонда Абу Дарда айтады, ей тоқтатыңдар дейді. Тоқтатыңдар. Егер осы жігіт дейді, осы біздің бауырымыз, егер құдыққа түсте шығарып аласыңдар ма дейді? Барлығы иә дейді. Ендеше дейді, ендеше сендер мынау жасап жатқан істерің шариғатқа, исламға, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам алып келген дініне сай емес. Егер сендерді күнәдан азат қылған Аллаға шүкіршілік қылыңдар дейді. Өйткені дәл осындай күнә сенің басында туу мүмкін бір күні. Мінекей, қадірлі жамағат, мынау бұл қисса Мұса пайғамбардың заманында болады. Сондай бір жаңағы қуаңшылық уақыт болады. Сонда Мұса пайғамбар өзінің жаңағы артына ерген адамдарды ертіп тасаттық дейді ғой бізде. Жаңағы көпшілікпенен жауын тілеу намазын, дұғасын оқиды. Көпшілікпен дұға жасайды. Сосын қуаңшылық жаңбыр жаумайды. Сосын Мұса пайғамбар: «Уа Раббым, ей Алла, сен маған былай деп едің. Егер қуаңшылық болса, сен маған дұға ет, жаңбыр жаудырам деп айтып едің» дейді. Сонда Алла Тағала Мұса пайғамбарға былай деп айтты дейді: «Ей Мұса, араларында күнә жасап тәубе етпеген біреу бар» дейді. «Күнә жасап тәубе етпеген біреу бар» дейді. Сонда Мұса пайғамбар бірден: «Уа Раббым, сол адамды маған көрсетші» деді. Қараңыз, біз пендеміз ғой. Сол күнә жасаған адамды маған көрсетші деді. Сонда Алла Тағала: «Жоқ, өйткені ол менің саттар сипатыма сәйкес келмейді» дейді. Қараңыз, саттар дегенді білесіздер ма? Күнәні жабушы да. Бүркеуші, жабушы, жасырушы. Сөйтіп, егер сендер көпшілікпен дұға ететін болсаңдар, тәубе етесін болсаңдар, ол да сендермен бірге қосып тәубе етеді. Алла оның тәубесін қабыл етіп, күнәсін кешіреді дейді. Қараңыз. Сондықтан қадірлі жамағат, біз бір мұсылман бір мұсылманның барынша айыбын ашпауға тырысу керек. Өйткені Абу Бакр радиаллаху анху білесіздер, сыддық, шыншыл сахаба. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Миғраж оқиғасынан кейін көп сахаба жаңағы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламды бір мезетте 7 қабат көкке көтеріліп келген кезде жаңағы көп адам бұған сенбей қалады, күмәнданып қалады. Сонда Абу Бакрге осы сөз жеткен кезде, егер осы сөз пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның аузынан шыққан болса, онда ол рас деп бірден растайды. Сонда сыддық, шыншыл деген атқа ие болған сахаба. Абу Дарда радиаллаху Абу Бакр радиаллаху анху былай дейді. Бірде бір адам күнә жасайды, жаңағы арақ ішіп қояды. Енді жалпы шариғатымыз арақ тыйым салынған нәрсе ғой. Сонда бір адам келіп айтады: «Алла мына құлды жазаласа екен» деп тілейді да, көпшіліктің алдында. Сонда Абу Бакр радиаллаху анху оны бірден тыяды. Не үшін? Өйткені бір мұсылман бір мұсылманның айыбын ашатын болса, күнәсін жарияға жар салатын болса, өзі сол күнәні жасамай өмірден өтпейді дейді. Қараңыз, бір мұсылман бір мұсылманның күнәсін, айыбын ашып жіберсе, сол күнәні жасамайынша өмірден өтпейді дейді. Мінекей, сондықтан қадірлі жамағат, біз қазір сондай бір қоғамда өмір сүріп жатырмыз. Жаңағы сөрініп жатып жығылғанға күлген уақыт.
Оттан барынша біз қандай деңгейде болсақ та бір мұсылманның көпшілік емес орта жаңағы өзі мынау күнәнің жасыру, біреудің кемшілігін жасыру, біреудің айыбын жасыру екі түрлі болады. Бұл жекеге қатысты, сосын ортақ мәселе. Әрине, ортақ мәселені біз қоғам болып, орта жаңағы орта ортақ болып шешуіміз керек. Ал енді жеке бір адамға келген кезде оның барынша не айыбын жасыра білуіміз керек. Өйткені сол айыпты жасамайынша, сол күнәні жасамайынша адам баласы, мұсылман адам баласы не өмірден өтпейді дейді. Сондықтан иншалла қадірлі бауырлар, құрметті жамағат, біз қате кемшіліксіз адамзат баласы болмайды. Мынау әхли сүнна уәл жамаа ғұламаларының жаңағы көзқарасы бойынша жаңағы қисса келді ғой пайғамбарымыз екі бауыр жайында. Біреу тақуа, біреу күнә жасайды. Күнә жасайтын жәннатқа кіріп, жаңағы тақуасы құлшылығына бекемін тозаққа кірген деген. Сонда осы неге қарап әхли сүнна уәл жамаа ғұламалар айтады. Не? Алла тағала қаласа дейді. Бір құлым дейді. Тәубе етпесе де оны мейіріммен жәннатқа кіргізеді дейді қараңыз. Мейіріммен. Бірде пайғамбарымыз саусам сахабалармен тұрғанда айтады. Барлығымыз Алланың мейірімі, бүткіл адамзат баласы Алланың мейірімімен жәннаттық дейді. Сонда сахабалар: "Я Расулалла, сіз де солай ма?" дейді. "Сіз де өзіңіздің жасаған амалыңыз бен жәннатқа кіре алмайсыз ба?" дегенде, "Мен де" дейді қараңыз. Өзіңіз ойлаңыз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям күнәсі кешірілген, өткен, кеткен күнәсі кешірілген. Жәннатпен сүйіншіленіп қойған. Түнімен құлшылық, тағаджуд намаз пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға парыз етілді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям ешқандай бір күнәсі жоқ еді. Бүткіл адамзат баласына пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өте жақсы мәміледе болған еді. Қараңыз, сондай адамның өзі, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям, мен жасаған амалыммен жәннатқа кіре алмаймын дейтін болса, біз енді өзіңіз ойлаңыз. Қатырып жүрген, бітіріп жүрген еш нәрсеміз жоқ. Әйтеуір осы анда-санда болса да жамағатқа үлгереміз. Рас қой. Күндегі күйбең тіршілікпенен анда-санда әйтеуір оразамызды ұстаймыз. Анда-санда зекет садақамызды беріп қоятын шығармыз. Бұны мен мұсылман адам ешқашан дандайынсымау керек қадірлі жамағат. Бұл амалмен біз түкті де шеше алмайды екеміз. Сондықтан біз Алланың мейірімінен үміт ешқашан үзбеуіміз керек. Өйткені бізді кешіретінде, бізді де азаптайтын ол жалғыз Алла. Сондықтан қадірлі жамағат, біз Алланың мейірім, кешірім сипатына не ешқашан үміт үзуге болмайды. Кейбір адамдар болады, мысалға, мен көп күнә жасағанмын дейді. Намазға келу керек, оразаға келу керек десең, мен көп күнә жасағанмын дейді. Жоқ, сен келе бір, Алла сені кешіреді жамағат. Алла бізді кешіреді. Құдси хадисте Алла тағала айтады. Егер менің құлдарым таудай, таудай, теңіздей, теңіздей күнәмен келсе, бірақ маған серік қоспаса, оның күнәлерінің барлығын кешіремін дейді қараңыз. Өйткені жер бетінде жаңа айттым, қате кемшіліксіз адамзат баласы болмайды. Бүткіл пенденің не? Өз деңгейінде жасайтын күнәсі қатесі болады. Мына мұсылман адам сол қатені бір бауыры қате жасаған болса, соны кешіре білу керек. Екіншісі соның айыбын ашпауға тырысу керек жамағат. Мінекей иншалла Алла тағала сондай өзінің тақуа, өзіне лайықты пайғамбарымызға саллаллаһу алейхи ва саллямға лайықты үмбет болуды Алла баршамызға нәсіп етсін. Мінекей сондықтан мынау қазіргі таңда қадірлі жамағат, әлеуметтік желі арқылы көп нәрсені біз білесіз ба қадірлі жамағат? Қияметтің күні хадисте келеді. Сіз туылғаннан бастап қанша жасқа дейін сіз өмір сүрдіңіз, қанша жасқа дейін келіп өмірден өттіңіз, бүткіл амал дәптеріңіз не істегеніңізге шейін шығады дейді қараңыз. Осыдан 15 жыл бұрын сіз біреуді ренжіткенсіз, бірақ соны білмейсіз. Бірақ қияметтің күні алдыңыздан шығады ол. Қияметтің күні алдыңыздан шығады. Біреу біз жаңағы әлеуметтік желі арқылы біреуді жамандағанбыз, біреуді ғайбаттағанбыз. Ол адам өмірден өтіп кеткен, бірақ сіз бірнеше жылдан кейін оны ұмыттыңыз. Бірақ қияметтің күні алдыңыздан сол нәрсе шығады жамағат.
Сондықтан бізіне мұсылман адам бұндай сипаттардан барынша не аулақ жүруге тырысу керек. Бір нәрсеге өткені уәлі тәжәссүсудің мағынасы кемшілік іздемеңдер, айыбын іздемеңдер дейді. Біз қазіргі таңда осы мәселеде әлеуметтік желі арқылы айып іздегенді жақсы көреміз. Біздің намазымыз не болды, оразамыз не болды, түнде тұрып тағажүдті оқыған намазымыз не болды, беріп жатқан садақамыз не болып жатыр. Мінекей бауырлар, сондықтан мұсылман адам бұндай сипаттан аулақ болуға тырысу керек. Барынша мұсылманның айыбын жасыратын, және де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мынандай бір қасиеті бар еді дейді. Сахабалар айтады, бір мұсылман адам күнә жасайтын болса, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам көпшіліктің алдында айтпайтын еді оны. Не? Жаңағы бетіне басып айтпайтын еді. Көпшілікте жаңағы жұмада тұрған уақытында хутба дейді, сол жұма уағызы ғой енді. Сол уақытта осындай-осындай жасаған адамдар бар, оның күнәсі мынандай деп көпшілік айтатын еді. Әлгі сол күнәні жасаған адам не істейді? Өзінің күнәсін тауып алатын еді сол жерде. Сөйтіп тәубе ететін дейді де, қараңыз. Ал егер сіз бір мұсылман күнә жасап, оның көпшіліктің арасында сіз салатын болсаңыз, сіз күнәні жариялаған боласыз. Және де келесі жолы оның ашық жасауына сіз мүмкіншілік бересіз де, қадірлі жамаат. Көрдіңіз? Сондықтан мінекей, иншалла біз барынша осы нәрсені сақтауға тырысуымыз керек. Алла талам баршамыздан разы болсын. Алла баршамызға, баршамыздың осы бір-бірімізге деген бауырмалдығымызды, бір-бірімізге деген махаббатымызды арттырсын. Бір-бірімізге деген сүйіспеншілікті арттырсын. Қадірлі жамағат, сондықтан мұсылман бауыр, мұсылман дос, бұл өте маңызды нәрсе. Мінекей, қияметтің күнінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадистерінде келгенде мұсылман бауыр не бір-біріне жәрдемдесетін дейді. Қараңыз. Сондықтан Алла тағала сондай құлдардан болуды Алла нәсіп етсін. Біз ешқашан жасап жүрген құлшылығымызды не көп көрмеуіміз керек. Үнемі Алланың мейірімінен үміт үзбеуіміз керек. Үнемі Алла өзінің мейіріміңе, Алла рахмың ал деп көп-көп не біз дұға қылуымыз керек. Өйткені ешкім жасаған амалымен жәннатқа кіре алмайды. Ал бір мұсылман бауырымыз күнә жасаған болса, жаңағы көпшіліктің арасында шығып өзіңіздің бір сондай діндар бір азамат екеніңізді дәлелдеудің қажеті жоқ. Барынша егер түсіндіргіңіз келсе, жеке барыңыз, жеке айтуға тырысу керек. Бауырым, жеке шыққан кезде мен осындай көріп едім, бірақ кешіріңіз. Өзінің бір әдебі бар да, сен кеше көрдім, мынандай күнә жасадым, астағфирулла, сен Алла кешірмейді емес. Бауырым, ассалауму алейкум, уа алейкум ассалам. Бір өтінішім бар еді. Қандай? Мен бір жол естігем, осындай амал жасайтын болса, мұның азабы осындай, дүниедегі азабы, ақыреттегі азабы осындай екен. Сондықтан мен сізден осындай көрдім өзім. Соны өзіңізге жеке айтуға келдім. Бірақ егер мен артық айтқан болсам, кешіріңіз, қараңыз. Өз әдеп та бір. Дінді жеткізуінде өзіне әдеп. Ананың өзінің жүрегі жылиды да сізге деген. Сіз өзіңізге тартасыз оны. Мінекей қадірлі жамағат. Алла тағала баршамыздан разы болсын. Амин. Алхамдулиллахи раббиль аламин. Уассалату уассаламу аля расулиллах. Алла тағала әрбіріміздің отбасымызға, бала шағаларымызға амандық бергейсің, дендерімізге саулық бергейсің, дерттерімізге шипа бергейсің. Баршамыздың бір-бірлерімізге деген бауырмалдығымызды, бір-бірлерімізге деген достығымызды, бір-бірлерімізге деген махаббатымызды арттырғайсың. Алла тағала дүниенің жақсылықтарын, ақыреттің жақсылықтарын нәсіп ет. Я Раббым, Алла баршамыздың осы дүниеде жасап жатқан жұмыстарымызға, қызметтерімізге, кәсіптерімізге Алла берекет бер, адалдық, абырой бер. Досқа күлкі, дұшпанға таба болудан Алла сақтай көр. Я Раббым, Алла алға қойған ізгі ниет, арман, мақсаттарымызға жетуімізге Алла өзің жәрдем ете көр. Дүниенің қорлығынан, ақыреттің азабынан сақтап, екі өмірдің бар жақсылығын, берекетін, абыройын баршамызға нәсіп ет. Аллахумма иннака афун тухиббул афа фа'фу анна. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Аллахумма салли ва саллим ва барик аля Мухаммад бирахматика я рахам. Аллахумма.